Президент Қасым Жомарт Тоқаев өзінің халық бірлігі және жүйелі реформалар ел өркендеуінің берік негіз атты жолдауында тегін техникалық және кәсіби білім беру жобасын жалғастыру жайлы сөз қозғап, тиісті министрліктерге сұранысқа ие барлық мамандықтар бойынша техникалық және кәсіби білім 100% тегін берілуі керек деген тапсырма берген еді. Президент тапсырмасы қалай жүзеге асты? Бірге білейік. Біз тегін техникалық және кәсіби білім беру жобасын жүзеге асыруды жалғастырамыз. Бүгінгі таңда НИИТ санатындағы 237 мың жас оқуда оқмайды, жұмыста істемейді. Жыл сайын мектеп бітірген 50 мың түлек оқуға ақылы негізде түседі. Олардың 85% тұрмысы төмен отбасының балалары. Бұл жағдайды түзету қажет. Сұранысқа ие барлық мамандық бойынша техникалық және кәсіби білім 100% тегін берілуі керек. Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігінің сәуір айындағы ресми ақпаратына сүйенсек, тапсырманың орындалуы аясында бірқатар шаралар жасалған. Гранттарды бөлу кезінде көпбалалы, аз қамтылған, толық емес отбасылардың сондай-ақ ерекше білім алуды қажет ететін отбасылардың балаларына басымдық берілді. 2022 жылы колледжде оқуға арналған гранттар саны 45 мыңға артты. Бұл ретте мемлекеттік тапсырыстың жалпы саны 125 мыңды құрады. Бірінші кезекте тегін біліммен көпбалалы, аз қамтылған, толық емес және ерекше білім беру қажеттілігі бар балалары бар отбасылардың балалары қамтылды. Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігі кәсіпорындардың өтінімдері бойынша жұмысқа орналастыру міндеттемесі мен кадрларды мақсатты даярлауды енгізіп жатыр. Биылдың өзінде кәсіпорындардың мақсатты тапсырысы бойынша 10 мыңнан астам талапкерді қамту жоспарланып отыр. 2025 жылға дейін мемлекеттік тапсырыстың 70% техникалық мамандықтарға беріледі. Бұл негізінен металлургия, IT, құрылыс, инженерия, қызмет көрсету салалары бойынша мамандықтар. Биылғы жылы еліміздің техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарына 180 мыңнан астам талапкер қабылданды. Оның ішінде 125 мың талапкер мемлекеттік гранттарға биыл ие болып отыр. Жалпы президенттің тапсырмасына сәйкес білімді ұлт, сапалы білім ұлттық жобасы аясында біз 2025 жылға дейін барлық колледжге түсем деуші тілек білдірушілерді 100% тегін біліммен қамтуды жоспарлап отырмыз. Көбінесе мемлекеттік тапсырыс техникалық мамандықтар, оның ішінде жаңағы машина жасау, электроэнергетика, сонымен қатар металлургия сияқты мамандықтарға бөлініп отыр. Сонымен қатар биылғы жылы IT мамандықтары өте жаңағы көбінесе талапкерлер сол мамандықтарға барып жатыр. Қазақстанда 770 техникалық және кәсіби білім беретін оқу орны жұмыс атқарады. Оның ішінде 444-і мемлекеттік, 326-сы жекеменшік. Мемлекет тарапынан колледждерге үлкен қолдау көрсетіліп жатыр. Жұмысшы мамандықтар бойынша білім алып жатқан балалар бір жолғы ыстық тамақпен қамтылған және шәкіртақымен қамтылған. Енді жалпы осы колледжде оқып жатқан студенттерге жаңа айтып өткендей барлық жағдай жасалған, материалдық техникалық базасына қайтылып келе жатыр. Сонымен қатар жаңа колледждерге биылғы жылы өткен жылдан бастап академиялық дербестік берілді. Осы орайда жаңағы колледждер кәсіпорындармен бірге оқу мерзімін анықтап, оқу бағдарламаларын өзектендіруге мүмкіндік алып отыр. Енді осы алдағы уақытта бізде іс-шаралар осы мемлекеттік тапсырысты ұлғайту бойынша жаңағы мен айтып өткендей сапалы білімді ұлт жобасында көрсетілген, сол ұлттық жобасында көрсетілген іс-шаралар аясында біз жұмыс істейтін боламыз, жұмысты жалғастырамыз. 2022 жылы әлеуметтік осал санаттағы 75 мың бала колледжде оқуға грант алды. Былтырмен салыстырғанда жеңілдікпен оқуға түскендердің саны 25 мыңға артты. Бұл квота санаттары тізбесін кеңейтудің арқасында мүмкін болды. Оқуға түскендердің 1101-і ерекше білім беру қажеттіліктері бар студенттер. Биыл жалпы саны 125 мың грант бөлінді. Бұл рекордтық көрсеткіш. Айтып өтейік, биыл қазақстандық колледждерге барлығы 183 мың қазақстандық оқуға түсті. Оқушылардың ең көп таңдаған салалары – құрылыс, білім беру, туризм, қонақ үй бизнесі.